Армысыздар, құрметті көрермен, тікелей эфирде ақпарат, студияда Қайрат Айдаш. Ақтаулықтар үшін коммуналдық тариф мәселелері бойынша қоғамдық қабылдау ұйымдастырылды. Оған өңірді электроэнергиясы, су, газ және жылумен қамтамасыз ететін мекеме өкілдері қатысып, тұрғындардың сауалдарына жауап берді. Сұрақтың дені коммуналдық төлемге байланысты болды. Кейбір тұрғындар жылудың, судың сапасына сын айтты. Алайда мамандар тарифке қатысты нақты мәлімет берген жоқ. Мұндай қоғамдық қабылдаулар әр жұмада өтеді. Қазіргі таңда үйлік мұқтаждықтарға арналған электроэнергия тарату бойынша оның құқыққа қайшы немесе заңды екеніне байланысты тергеу жұмыстары жүргізілуде. Егер тергеу жұмыстарында құқық бұзушылық белгілері анықталған жағдайда, бұл әкімшілік іс сотқа жолданады шешім қабылдау үшін. Оралдың ірі супермаркеттерінде әлеуметтік бұрыш ашылды. Мұнда азық-түлік бағасы нарықтағыдан 20% арзан. Әсіресе картоп, көкөніс қымбат емес. Әлеуметтің әлеуеті төмен санатындағы азаматтарына арналған мұндай дүкендер тағы ашылмақ. Жергілікті әкімдік 9 ірі сауда орнына ұсыныс жасап отыр. Бастама әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасын тұрақтандыру мақсатында қолға алынып отыр. Арзан азық-түлікпен қамту үшін көтерме сауда орындарының иелерімен және тауар өндірушілермен келісім жасалған. Әлеуметтік бұрыш ашуға ұсыныс қала әкімі Мұрат Рахметұлы. Өзіміз сол кісінің ұсынысын қолдап атсалысып отырмыз. Әлеуметтік бұрышқа енді жағдай төмен адамдар, жаңағы пенсионерлер деп атырмыз, көп балалы, көп семьялы адамдар келіп алуларына болады. Қарағанды облысының Нұра ауданындағы Қарауай ауылында тұратын приптер отбасы өздері өңір жұртын ауыл шаруашылық өнімдерімен қамтамасыз етіп отыр. Бұған дейін тек егін салып, мал өсіріп келген шаруа қожалығы енді қаз өсіріп, көкөніс егуді қолға алды. Бұған қоса құтыға қымыз жауып, түрлі сүт өнімдерін әзірлейді. Бірнеше кәсіптің басын біріктіріп, арыс несібесін молайтып отырған әулетпен тілшіміз Руслан Нұрланұлы танысып келді. Ресейдің Қорған қаласынан мың бас балапан әкелген Виктор Приптің фермасындағы қаздың саны қазір 4000-ға жеткен. Диеталық етке сұраныс қашанда жоғары дейді ол. Бір қаздан шамамен 7000 теңге пайда түседі. Фермер енді құстың мамығында кәдеге жаратпақшы. Ресейлік әріптестері сатып алуға ниет білдірген. Бір қаздан 200 грамм шығады. Только пуха, перо, крыло, ондайын алмайды олар. 70% скидка береді. Ол су ғой, сумен нетеміз ғой. 70% скидка береді и 1200 теңгеге бір келеге береді. Дайын алуға, алыватыр жоқ. Ал әулеттің келіні Ирина Прип ауыл шаруашылығын қолдау қорынан 6 миллион теңге несие алып жылыжай салған. Осылайша аудан халқын жыл 12 ай қиярмен қамтып отыр. Бүгінгі күнге дейін 2 тонна өнім алыпты. Бұған қоса көктемде 5000 түп көшет сатқан. Біз келешекте өнім көлемін 2 есеге ұлғайтуды жоспарлап отырмыз. Ол үшін қиярдың басқа түрін егіп көрмекпіз. Алдағы жылдары көкөністі тек ауданға ғана емес, өзге қалаларға да сатуға ниеттіміз. Қазір шаруа қожалығында 1000-ға жуық мал басы бар. Сол арқылы фермер қымыз ашытып, сүт өнімдерінің бірнеше түрін өндіріп отыр. Ал қаз етін қаптап, мұздатып, сауда орындарына өздері жеткізіп береді. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан. Батыс пен шығыс арасындағы қарым-қатынасты нығайтып, халықаралық ұйымдардың ынтымағын біріктіруге бағытталған президент Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамаларын жаһан жұрты қолдауы тиіс. Миланда өткен Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына мүше елдер сыртқы істер министрлерінің отырысында делегаттар осындай мәлімдеме жасады. Қазақ тарапы осы мәртебелі ұйымның Астанадағы бағдарлама кеңсесін тақырыптық орталыққа трансформациялауды ұсынды. Жаңа құрылым өзара байланысты арттырып, тәжірибе алмасуға септігін тигізбек. Жаһандық түйткілдер ушыққан тұста Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының тиімділігін арттыру басты міндет. Батыс пен шығыс арасындағы өзара сенімді күшейтуге қатысты ұйымға мүше елдердің сыртқы істер министрлері, делегаттары өз талап тілектерін жеткізді. Қазақстанның президент Нұрсұлтан Назарбаевтың тың ұсыныстары бәрінен де өміршең дейді басқосуға қатысқандар. Мен қазақ президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының саммитін 2020 жылы Астанада өткізу туралы ұсынысын қолдаймын. Ұйымды күшейтуге бағытталған жоғары деңгейдегі мұндай саяси диалогты, мүмкіндікті ұйым басшылығы қалт жібермейді деген сенімдеміз. Себебі қазіргідей күрделі кезеңде ұйымның өзектілігін арттыру өте маңызды.
Қазақстан Европада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына өте сәтті төрағалық етті. Әрі 2010 жыл Астанада өткен ұйымның соңғы саммитінде қабылданған тұжырымдамалар қазірде өзекті. Евразия аймағына қарай кеңею бастамасы құптарлық. Өйткені жаһандық проблемалармен біз жалғыз күресе алмаймыз. Күш біріктіру арқылы ғана нәтижеге қол жеткіземіз. Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы кеңістігінде экономикалық өзара байланысты нығайту үшін Қазақстан тарапы ұйымның Астанадағы бағдарлама кеңсесін тақырыптық орталыққа айналдыруға ұсыныс жасады. Жаңа құрылым сауданы жаңғырту, жасыл экономиканы дамыту, энергетикалық қауіпсіздікті қамтамасыз ету бойынша тың жобаларды жүзеге асырмақ. Еху шеңберінде бұл концепцияға қазіргі кезде көп делегациялар өзінің қолдауын білдіріп жатыр. Өйткені қиын қыстау заманда мына кей кезде ыстық соғыс жағдайына дейін келіп жатқан жағдайларымыз бар еху шеңберінде. Сондықтан қазір осы диалогқа, экономикалық байланыстыққа зәру көбейіп жатыр. Жүзеге асыруға болатын ортақ жобаларды еліміздің сыртқы істер министрі Қайрат Әбдірахманов бастаған қазақстандық делегация өкілдері Миланда бірқатар екіжақты кездесулер кезінде талқылады. Биыл бір жыл бойы Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына төрағалық еткен Италияның сыртқы істер министрі ұйымның жұмысына белсенді қатысқан қазақ еліне алғысын жаудырды. Төрағалықты қабылдаған Словакия басшылығы да келесі жылы қазақстандық әріптестермен қоян-қолтық жұмыс істеуден үмітті. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Милан, Италия. Боливияның бірқатар ірі қаласындағы шеру тәртіп сақшыларымен қақтығысқа ұласып, екі адам жарақат алды. Тоғызы тұтқындалған. Халық ел президенті Эва Моралестің төртінші мерзімге сайлануына қарсы. Ашуға ерік берген демонстранттар полицияға тас лақтырып, қолдан жасалған гранаталармен қорқытқан. Кей деректерге қарағанда, елдің Ла-Пас қаласында керісінше Моралесті қолдаушылар шеруі өтіпті. Эва Моралес мемлекет басшысы болып 2006 жылы сайланған. 2016 жылы елде референдум өтіп, оны биліктен аластату әрекеті еш нәтиже бермеді. Моралестің сөзінше, ол қызметінен кеткісі келсе де, оны қолдаушылар бой бермей басшылықта қалдырған. Маймылдар қаптап барады. Енді олар Нью-Делидің орталық көшелерін басып қалды. Жануарлар үкімет кеңселерінде президент ордасында ғимараттан ғимаратқа емін-еркін секіріп жүр. Маймылдар электр сымдарын үзіп, кеңсе терезелерінен ұрланған қағаздарды жыртып, адамдардың жеп отырған тамағын жұлып алып кетеді. Соңғы деректерге қарағанда, қазір ел астанасында шамамен 4-5 мың маймылдардың қауіпті түрі макака бар. Халық шағымы көбейгендіктен министрлікте шенеуніктер олардан төнген қатер туралы сөз қозғап, қарсы шаралар қарастыруда. Бірақ үнділіктер үшін маймыл қасиетті жануар болғандықтан, жергілікті тұрғындар оларға ішкен асын, банан сияқты жеміс-жидек беруді тоқтатпай. Кей сарапшылардың сөзінше, басты проблема осы. Адамдар бұл жануарлардан төнген қауіпті ескермейді. Ауадағы жазы осындай атаумен Алматыда халықаралық Алаш сыйлығының иегері ақын Бақыт Беделханның кітабы жарыққа шықты. Туындының тұсаукесері жазушылар одағында өтті. Шараға белгілі қоғам қайраткерлері мен ақындар қауымы қатысып, шайырдың шығармашылығы туралы жүрек жарды лебіздерін білдірді. Кеш барысында Бақыт Беделханның «Олым, саған айтам» моноспектакль сахналанды. Спектакльдегі диалог шынайы өмірде отбасы ошақ қасында болатын әңгіме. Қазіргі уақытта әке мен баланың түсінігі кейде қиыспай кететіні рас. Ақынның қаламдас достары оның драматургиядағы шеберлігін жоғары бағалайды. Мәселен, өлеңмен бере алмайтын біраз дүниелер болады. Көрерменге, оқырманға жеткізу формасы ғой драматургия дейтін. Ақынның өзінің жан дүниесі. Соны көрерменге жақынырақ, түсінікті жағдайда жеткізу үшін кезінде біздің қаламгерлеріміз драматургиялық жанрларда да бағын сынайды. Бала дауысы жобасының 3-ші маусымы қорытындыланды. Бүгінге дейін 13 мыңнан астам өнерлі өрен өздерін ән байқауында сынап көрген болатын. Ал осы соңғы сынға қатысуға 5 мың жеткіншек өтінім қалдырған. Бірақ қазылардың қатал талабынан 80 бала өтіп, ақырында 19-ы ғана финалға шықты. Бас жүлде иегеріне Франция еліндегі Диснейлендке жолдама берілді. Ал бастысы жеңімпазға мектеп бітірген соң ұлттық өнер академиясының гранты тағайындалады. Баланы өсіріп, яғни бар күшімізді салып, оның талантын, дарын ұлғайтып, яғни елге шығарып, яғни өзін баланы үлкен азамат қылып, және жұлдыз қылу мақсатымыз сол. Әзірге осы, эфирде қайта қауышқанша.